Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Про арт». Меня зовут Лейла Махат. Я художник, галерист, профессор кафедры живописи и скульптуры Казахского национального университета искусств. Сегодня у нас очень важный выпуск. У нас в гостях профессор Евразийского государственного университета, исторический факультет Улан Умиткалиевич Умиткалиев. Саламат Спава. Саламат Спава. И наша тема сегодня лично для меня и, я думаю, для всех неравнодушных людей в Казахстане очень важна, потому что мы говорим сегодня про древнее и древнейшее искусство Казахстана. Когда началось казахское искусство и как мы ощущаем себя наследниками этого потрясающего явления культурного. Яхсы, Казахстан жерінде өнердің пайда болуы жөнінде өте тереңнен қарастыруға болады. Өйткені Қазақстан жері, жалпы Орта Азия территориясы үлкен өркениеттің жолы болды деп айтуға болады. Үлкен-үлкен өркениеттер біздің Орта Азия арқылы Европаға, алдыңғы Азиядан бізге келген деген сияқты көптеген миграциялық үдерістер болды. Солардың ең біздің нақты көріністерін Қазақстан жерінде енелит дәуірлерінен айтуға болады, яғни 5000 жылдан бері қарайғы уақыттарда нақты керемет ғажайып өнер туындыларын Қазақстан жерінен көруге болады. Олардың енді тіпті арғы батыс Қазақстаннан бастап қарастырғанда көбінесе бізде енді өнер дегенде петроглифтер, одан кейін монументалды тас құрылыстар, басқа да үңгір суреттерін айтуға болады. Солардың ішінде Батыс Қазақстан өңірінде Төлебұлақ ескерткішін айтуға болады. Одан бері жылжыған кезде көбінесе енді біз өзіміздің зерттеген аймақтар Шығыс Қазақстан өңірінде осы енелиттік ескерткіштер көптеп табылады. Сосын мына Европаның пещерный живопись дейді ғой, үңгір суреттері, франко-кантабрийский феномен сияқты ескерткіштерді қайталайтын Қазақстан жерінде де қызыл охрамен салынған суреттер көптеп кездеседі. Олар мысалы Көкентау жоталарында, Ақбауырда, көбінесе осында ескерткіштердің барлығы қара жартасты тауларда емес, ақ жұмыр гранит тауларда көптеп кездеседі. Осылардың барлығы өте өнердің ертеден басталғандығын көрсетеді. Негізінде біздің өзіміздің қазбаларымызда сол дәуірмен мерзімделетін археологиялық табылымдарда қызыл красктердің қалдықтары табылған болатын. Дәл соны біз Новосибирск қаласындағы зертханада сынамасын алып қарастырған кезде бір қызыл краскіні алудың өзіне жеті түрлі ингредиент қосқандығын байқадық. Оның ішінде ұлудың қабығы, сиырдың нәжісіне дейін қосқан деген сияқты сондай көптеген қоспалар болған, оқыра қосылған. Солардың арқасында бір қызыл краскіні алудың үшін жеті түрлі қоспа болған. Ол нақты ғылыми түрде дәлелденіп, составы барлы. Ол жөнінде біз ғылыми мақалада жарияладық. Яғни ол біздің тапқанымыз ерте қола дәуірлеріне жатады, бірақ та ол мәдениет бірден қола дәуіріне келе салған жоқ. Бұл сол жергілікті жердегі мәдениеттің ұшағын көрсетеді, оған дейін де болғандығын. Енді бұл жерде бір тарихи дүние бәрі біздікі деп айта беретін болмайды. Міндетті түрде Қазақстан жеріне көптеген миграциялық үдерістер болғандығын көреміз. Ол мысалы тек қола дәуірінің өзінде Федоровтықтар мен Алагөлдіктер деген мәдениет өмір сүрсе, оның Афанасьев мәдениетінің ықпалы ерменлік, элулиндік деген сияқты көптеген ескерткіштерден біз сыртқы ықпалдарды байқаймыз. Олардың сыртқы ықпал деген кезде Қазақстан жеріндегі миграциялық үдерістердің болуына ең басты себеп бұл біздің Қазақстан жерінің металлургиясына байланысты болды. Біздің жерімізге металл алу үшін келді. Ал біздің металдың құндылығы не дегенде, біздің Қазақстан жерінің металы табиғи түрде природно обогащенный металл болып саналады. Сондықтан да Қазақстан жеріне көптеген дайын металл өндірісіне алу үшін сырттан көптеген этностар келді.
соның арқасында басқа да мәдениеттердің ықпалы болды. Бізде бір қалыптасқан дүние бар, барлығы автохтонды болды, қалыптасты деген сияқты. Жергілікті мәдениет болды, оны жоққа шығармаймыз. Бірақ сыртқы ықпалдар да болып отырды. Яғни сонда біздің дәуірімізге дейінгі 5-ші мыңжылдықтан бастап қалыптасқан өнер болды деп айтуға болады Қазақстан жерінде. Очень интересно, потрясающе интересно. И мы, наверное, прервемся сейчас на рубрику. Мы будем разговаривать сегодня про художника со студентами нашего университета. И вернемся к вам через несколько минут. Рубрика про художников, программа про арт. Адина, Адия, здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня мы говорим про казахского художника Айтбаева Салихитдина Абдусадыковича. Дата рождения Салихитдина Айтбаева 15 февраля 1938 года. Место рождения Кызылорда, Казахская ССР. Из его достижений, которые прописаны на бумаге, самым большим, наверное, это премия Ленинского комсомола, что для тогдашних художников, особенно молодых художников, было безумно высокой планкой. Картина Салихитдина Айтбаева «Счастье» была на почтовой марке Узбекистана в 2003 году. То есть это уже время независимости. И именно картина «Счастье» на самом деле является таким знаковым происшествием в его карьере. Почему? Потому что когда в 1966 году Салихитдин Айтбаев выставил, впервые он представил публике картину под названием «Счастье», эта работа взорвала систему. Эта работа произвела на самом деле фурор и вызвала огромное количество споров. Хотя на самом деле, если так задуматься и вот так вот как бы просто думать о том, что там нарисовано, там большая композиция, большая картина достаточно, где на первом плане сидят молодая пара в казахских национальных, но не слишком утрированных костюмах. Это все происходит на фоне джайляу, очень много цвета, лошади на заднем плане, ярко. И такое умиротворение в позах изображаемых. Почему эта картина вызвала такой шквал эмоций? Потому что эта картина не вписывалась в тот жанр и в то понимание, которое называлось социалистический реализм. Потому что там не было какой-то вот такой вот понятной каждому пропаганды социалистического строя. Потому что герои картины были изображены в национальных костюмах, что тоже было странно, потому что в социалистическом реализме как бы национальные костюмы никак не могли работать на продвижение идеалов социализма. И поэтому картина «Счастье» является очень знаковой для казахстанского искусства и для творчества Салихитдина Айтбаева и является символом новой эры в казахском искусстве. Эта новая эра заключалась в том, что казахстанские художники искали себя, и казахстанские художники возвращались к своим корням, что было очень странным для социалистического реализма. Как бы то ни было, Салихитдин Айтбаев всегда отличался очень уверенной гражданской позицией. Именно поэтому для него национальные мотивы в искусстве были очень важны. И именно поэтому Салихитдин Айтбаев был лидером группы художников, да не только художников, а творческих людей, которые называли себя «дети оттепели», потому что тогда как раз наступила вот эта хрущевская оттепель в социализме, и они позиционировали себя как бунтари, как свободные художники и, соответственно, свободные и бедные художники, потому что, вы понимаете, художники не имели таких источников дохода, как, например, раньше, во время там, Средневековья или Ренессанса.
И это была группа людей, в которые входили, помимо художников, писатели, поэты, композиторы, которые обсуждали злободневные темы, которые искали какой-то новый путь в реализации самих себя и в становлении, в принципе, казахской школы живописи в том числе, потому что нового витка, потому что тема национальной идентификации была очень важна для свободомыслящих людей. Салихитдина Айтбаева наполняли мысли и чувства о том, что мир надо каким-то образом изменить, особенно мир изобразительного искусства Казахстана, потому что очень много таких застойных процессов, которые хотелось сдвинуть с места. И очень много вещей, о которых хотелось молодым художникам рассказать миру и поделиться своими эмоциями и впечатлениями. И его девизом было желание изменить мир. И именно вот эти ребята, которые собирались в мастерской у Салихитдина Айтбаева как творческое сообщество «Дети оттепели», они пытались изменить мир. Они пытались, как художники, насколько художник может изменить мир, мы с вами до сих пор не можем понять, но, тем не менее, периодически рождаются художники, которые хотят изменить мир. И практически всегда этот мир они хотят изменить к лучшему, к какому-то, к чему-то прогрессивному, к чему-то новому, к чему-то красивому и к чему-то свободному. И вот в этом смысле, конечно, пример творчества Салихитдина Айтбаева – это постоянное стремление к свободе, постоянное стремление к каким-то новым эстетическим формам и уход от вот этой рутины, которая всосала в себя мир изобразительного искусства во время расцвета соцреализма, наверное, так лучше сказать. Поэтому желание Салихитдина Айтбаева, помимо изменить мир к лучшему и собрать творческих и свободно мыслящих людей вокруг себя в одно сообщество, было еще одно очень практическое на самом деле решение, вернее, идея. Айтбаев хотел создать артель художников. Мы говорили сегодня о Салихитдине Айтбаеве, известном казахстанском художнике, его знаковой картине «Счастье», которая очень много изменила в изобразительном искусстве Казахстана. Это была рубрика про художников, программа про арт. Девочки, спасибо, что пришли. Спасибо, спасибо большое, Ладно. Ланага, у меня такой вопрос, который я задаю как потребитель искусство, как потребитель культуры, потому что я с удовольствием, например, со своей семьей бы поехала на места раскопок, на сакральные пространства на территории Казахстана. И мало того, я бы повезла туда своих друзей, и неважно, казахстанские они граждане или зарубежные, потому что мне кажется, что про такие вещи надо говорить, такие вещи надо показывать. Но меня останавливает всегда одно – это отсутствие инфраструктуры. Потому что, например, когда ты едешь несколько сотен километров, и хорошо, если попадается бензинная станция какая-то, где ты можешь пополнить бак, но перекусить, если ты едешь с детьми, вот эти все вещи, они очень сильно усложняют твою задачу. Поэтому мне интересно, вы как археолог и как человек, который заинтересован в том, чтобы мы знали о нашем достоянии. Как вы видите решение проблемы, вот именно вот этой проблемы? Почему туристические маршруты наши разработаны, вернее, скажем так, до наших сакральных мест просто очень трудно добраться, это все знают. И какой может быть выход из положения? Я енді біз көп деген шетелде болып жүрміз, осындай тарихи туризмді дамытып өте үлкен бір елдің экономикасына үлес қосып жатыр. Басқасын айтпағанда Турцияның өзі, мынау Польшада да болдық, Англияда да, бүкіл Европаның көпшілік жерлерінде. Дәл сондай жерлерге барған кезде көретініміз, жаңағы өзіңіз айтқандай,
мынау сервис мәселесі, ол жерге жол тартылу, ол жердегі тіпті тазалық мәселесі, ол жерге барған міндетті түрде адамның тамақтануы міндетті түрде енді сананың тұрмыс білет дейді ғой. Сондай дүниелердің барлығы шешілмей жатады. Оның алдында ол мәселені енді шешердің алдында өзінен өзі келетін нәрсе бұл сол тарихи ескерткіштердің құндылығы, сосын біздің еліміздің тарихы үшін маңыздылығы, сосын таныту жағы жетіспей жатыр. Біз мысалы ауызша айтамыз, барлық жаңағы алты қырлы бүкіл Евразия даласындағы үлкен ескерткіш екендігін, оның қаншалықты ғажаптығын көрсететін тіпті бір таныту мәселесі жетіспей жатыр бізде. Тіпті сол ауылдың іргесінде қазып жатырмыз, сол ауылдың өз оншалықты біле бермейді. Солар район білмейді, аудан білмейді. Рас айтасыз. Сондықтан да кеңінен таныту, насихаттау жұмыстарын жаппай қолға алу керек. Енді барлық ескерткіштер айтпаған кездің өзінде тіпті бізде берел ескерткіштері, шілікті, ботай мына жерде, бозоқ деген сияқты ескерткіштердің барлығына жаңағыдай кеңінен таныту, насихаттау жұмыстары жүргізіліп жатқан жоқ. Ол ең басты біріншіден әкімшілік бізге ақша бөледі деп қарап отырмай, сол мекемелердің өздерінің жұмысынан басталу керек негізінде. Танытып, тіпті мен мысалы Венгрияда Будапештте Арпад батырдың арнайы осындай қорық мұражай сияқтысы бар. Сол жерде бүкіл мектептің оқушылары рет-ретімен сол жерде сабақ өтеді тарихқа байланысты. Мысалы енді бозоқ болатын болса, немесе тіпті Абай ауданының өзінде, Абай облысында Абайдың қорық мұражайына әлі күнге бармаған оқушылар бар. Арнайы түрде осы автобустарды шығарып, облыстық оқу бөлімдері ұйымдастыру деген сияқты аудиторияда отыра беріп сабақ оқу, класстарда емес, сол жерде барып сабақты өткізсе көп білетін болады негізінде. Мектепте барған бала одан кейін ол жерде қандай тарихи құндылығы бар екендігін өз көзімен көріп, бүкіл қоғам жалпы таныту жағы арқылы ғана елдің бәрі танығаннан кейін оған жазғы уақыттарда болса да көруге барады. Адам көбейгеннен кейін ол жерде өзінен өзі әркім өзінің сауда жүре бастайды. Сауда болғаннан кейін сол ескерткішке байланысты әртүрлі сувенирлер сатыла бастайды. Солай-солай ең бірінші таныту мәселесі жетіспей жатыр бізде. Следующий мой вопрос к вам заключается. Он очень простой. Что движет археологами? Вот вы, когда вы решили стать археологом-историком? В детстве это произошло? Или вы уже были в сознательном возрасте? Потому что я, например, я в детстве очень хотела быть археологом. Но судьба сложилась по-другому. Но мне всегда интересно, когда профессия, которая... Ну вот сегодня мы живем в рыночной экономике, да, сегодня мы понимаем, что как бы те люди, которые занимаются бизнесом, они очень четко представляют себе, что на входе, что на выходе. А такие профессии, как археолог, историк, например, тут таких расчетов сделать невозможно. Почему и как вы стали археологом? Енді археолог болам деп бала кезде армандаған жоқпыз. Бәріміздің арманымыз біздің кезімізде летчик болам деген сияқты сондай болды. Бірақ та мектеп бітірген кезде мен техникумды оқыдым. Одан кейін барып бізде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде алғаш Жас Алаш газетіне осындай археолог мамандықтар қабылданады деп ең алғашқы сол түлектері осы археолог институтының директоры қазіргі Ахан Оңғарұлы, бәріміз алғашқы түлектер болып саналамыз. Сол кезеңде бұрын тарих факультетінде оқып специализация болған болса, бізден бастап таза археология мамандығын 96 жылдан бастап қабылдай бастады. Сол кезде мен археология деген түсінігім мүлдем таяз болатын, бір ғұмыр алтын тау болам деген сияқты ғана түсінік болды. Археолог болам деген ой бұрын болған жоқ болатын. Сосын не болса да деп тапсырып, содан оқуға түстік, тест тапсырып. Содан кейін келе әрине ол археолог болу оңай емес, әрқашанда далада жұмыс, тіршілікке де қиын, тіпті құрылысқа да кетіп қалған кезіміз болды. Университетте мұғалім болып жүріп, отбасын асырау мақсатында құрылысқа да жұмысқа кеткен кезі болды. Бірақ та археологиямен бізде бір айтылатын сөз бар археологтардың арасында.
археология ауруумен ауырган адам болду одан кете алмайт деп. Ол деген биздин даланы жакшы көрүү. Кешке жакын жылдызды аспандын астында жанып турган алаудун басында отуруп сол өткөн тарыхты ар убакта ошо жерде канчама ата бабаларыбыз өмүр сүрдү кой. Дәл осы біз сияқты өзенің жағасында от жағып отырды деп. Және көптеген қапқар боп мұнартып жатқан қорғандардың астында қаншама тарих жатқан елестеткен кезде ол мен қайта өмірге келсемде, мысалы, қайта археолог болатын едім. Солай ма? Енді археологияда қалай өмір сүріп жатыр дегенде археологияға жастар қазір көп келін кіремейт қазір әлге санан тұрмыс білейт деп ең бірінші қалай өмір сүреміз дегенді ойлайды ғой негізінде бірақ та біз айту университетте ұстаздық жұмыс атқарғаннан кейін сонымен бірге қазір көптеген ғылыми жобалар бар білім және жоғары білім және ғылым министрлігінің мәдениет және спорт министрлігінің сондай жобалардың негізінде университеттің мұғалімдігімен қоса сол қатар қызмет атқарып жасап жатырмыз. Археология өз басым өте қызықты ғылым. Оған жастарды айналысуға шақырам. Ол өзіміздің туған жердің тарихы, елді таныту үшін біздің тарихымыз арқылы танытамыз. Жалпы ұлттың идеологиясын қалыптастыратын ол тарих. Сондықтан да идеологиямыз мықты болу үшін, елдің ұрпақ мықты болу үшін жас ұрпақтың отан сүйгіштігі жақсы болу үшін тарихшы мамандыққа, археология мамандығына жастардың көп келгені дұрыс негізінде. Вот это как раз мой следующий вопрос. А как у вас с контингентом студентов на историческом факультете? Сколько к вам идет молодежи? Негізі қазіргі уақытта осы Астана қаласының өзінде 100-ден артық мектеп бар. Солардың барлығына біз профориентациялық жұмыстар жүргізген кезде қызығатын жастар көбейіп жатыр қазір уақытта. Бірақ бүкіл республика көлемінде археология мамандығына 6 университетте археологтар дайындайды. Жалпы 35-ақ грант бөлінеді бүкіл Қазақстан бойынша. Оның жартысын Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті алады, жартысын біз аламыз. Ал жаңа Қызылорда, Қарағанды, Түркістан сияқты қалалардағы археолог мамандар дайындайтындарда біреу екеу ғана мамандыққа оқуға түседі. Сондықтан да осы өткен жол құрылтайда президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы айтты ғой, мына археологияға мамандардың аздығы, осы уақытта ескерткіштердің қорғалуы, сақталуы мәселесі жөнінде біраз сөздер айтты. Соны желеп өте отырып, негізінде гранттық орындарды көбейту керек. Республика деңгейінде бір 200-ге тарта грант орындарын бөлсе, археологтар көбейеді деп есептеймін негізінде. Өйткені біздің Қазақстан территориясы өте үлкен, әрі тарихи ескерткіштер де көп. Тұнып тұр, әрбір қазақтың тасын тепсе тарихтан сыр шертеді деп айтса артық емес. Сондықтан археологтар көп керек бізге. Да, археолог. Действительно, очень нужны археологи, очень нужны историки. Но мне кажется, что важнее всего, чтобы наша молодежь не была равнодушной и к своей истории, и, естественно, к развитию нашей страны. Поэтому я благодарю вас за то, что вы к нам сегодня пришли от чистого сердца. Для меня лично это очень важно. Естественно, я буду доносить важность этого вопроса и важность этого процесса всем, кому могу. Я надеюсь, что наши телезрители понимают, насколько важна профессия археология, насколько интересно понимать, как жили наши предки, и насколько важно передавать наше культурное и историческое наследие нашим детям, нашим внукам. Спасибо всем большое.